Кез келген кісі сұлу бола алады, тек оған бірнеше минут бөлсе жеткілікті. Өз-өзін құрметтейтін, сыртқы келбетіне күтім жасайтын адам бір көргенде білініп тұрады. Сондықтан үнемі күтініп жүріңіздер, кезекті тән сұлулығыңызға септігін тигізетін күтім түріне береміз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгін біз сіздерге классикалық массаж бен сұлулық инфузиясын ұсынамыз. Бетімізді тазалап, процедурамызға дайындап алайық. Классикалық массаж баяу қозғалыстардан басталады. Бетімізді, кеудемізді ысқылап массажға дайындап аламыз. Классикалық массаж да кеуде мен иықтан басталады. Кез келген жасына қарай жасалатын процедураларға классикалық массаж кіреді. Көздің айналасындағы шаршауды осылай басып, көздің айналасына көбірек қан жүгіртеміз. Классикалық массаж бас аяғы 20 минутты құрайды. Массажымыз аяқталды. Кремімізді жуып тастап, инфузия сұлулық маскасына кірісеміз. Инфузия сұлулық маскасының негізі сұйықтық пен ұнтақтан тұрады және оның әр жасқа арналған сары сулары болады. Бүгін біз сіздерге 30 жастағы қыз келіншектерге арналған сары судың түрін көрсетеміз. Ұнтақ пен сұйықтығымызды араластырып аламыз. Сары судың 4 рет тамызамыз. Дайындап алған маскамыздың 1/4 бөлігін бетке жағып, 10 минут бойы массаж арқылы енгіземіз. 10 минуттан соң екінші бөлігін жағып, 10 минутқа қалдырамыз. Инфузия сұлулығы теріні нәрлейді, тыныштайды, қалпына келтіреді, ағартады. Әр сары судың ерекшеліктеріне тоқталатын болсақ, мысалы 30 деген сары суымыз теріге сәулелік, өміршеңділік сыйлайды. 40 сары суы серпімділігін арттырып, ылғалдандырады. 50-ге тоқталатын болсақ, ол терімізді тығыздап, нәрлейді, құнарландырады. Қолдың жылулығы және беттің жылулығы екеуі сәйкескенде маскамыз еріп, терең сіңуіне ықпал етеді. Маскамыздың қалған жартысын тура осы бірінші кезеңнің үстіне жағып, 10 минутқа қалдырамыз. Маскамыз өте тығыз болғандықтан, алдымен қасықпен бетіндегісін алып тастаймыз. Маскамыздың қалған бөлігін жуып тастаймыз. Процедурамызды нәрлендіргіш эмульсиямен аяқтаймыз және үстінен күн сәулесінен қорғайтын крем жағамыз. Күн сәулесінен қорғайтын кремді жыл бойы жағып жүрген жөн. Инфузия сұлулық процедурамыз аяқталды. Классикалық массажбен әрдайым беттеріңізді күтіп, сұлу болып жүріңіздер. Сұлулық өздеріңіздің қолдарыңызда.